Mena Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Summa amma ba'd. Mena sıra geldi. Ulçuldık benim ulçandılıktan ayırmaçlığı ne deyit canağı? Onu mena orf tülünde aytadı. Ulçılıkta nazizm desi, mena ulçandılıkta neydi? Patriot deyit canağı. Ehe onu mena jermen kök deydi ayırmaçlığı var. Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e bir sahaba gelip soradı. Ya Resulullah, ben ultumda jaksı göreyim mi? Dedi. Sonra Peygamber Resulullah dedi, ultumda jaksı gör dedi. Men ultumda jaksı göreyim, men ulçıldık bop kalama dedi. Çok dedi Peygamber Resulullah. Sen ultumda jaksı gör. Ulçanlık degen kim olacağı? O ultum jaksı görgen. Alt, nazist degen jaqaba. Ulçılık degen nerse ol ne ol? Senin ultundağı adam kateresi dursa da oğan sen jardem bersen o ne boladı? O ne boladı? Ulçılık bop ketedi jaqa. Al baska jağdayda senin ultuna jardem beru bu şariattın bu ne? Bekitilgen närsesi jaqa. Ulçandı bolun kerek. Ultuğundan kalay bezesin. Özünün tanıngnen bezesin ba? Jok. Ol bolmaydı. Osı närseni biz ne jaqsı tüsünümiz kerek. Şariat ұлтшандылықты бұл қолдайды. А ұлтшылдықты бұл не қылмайды? Қолдамайды. Адамның жаңағы ақиқатты мойындамауына да осы бес нәрсе бұл себеп болады. Бірінші ол не? Тәкаппарлық. Иблис жаңағы Адам алейхиссаламға сәжде қылмады. Неліктен? Тәкаппарлықтан. Екінші көре алмаушылық. Үшінші не? Надандық. Төртінші ол нәпсі құмарлық. Бесіншісі ол не ол? Ұлтшылдық жаңағы. Бір ақиқат келсе, ол жаңағы біздің ұлтты несі емес қой, біздің ұлттан емес қой деп. Ұлтшылдықпен жаңағы ұрушылдық адамдық не қояды? Көр, соқырық қояды жаңағы. Пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламның хақтығы, ол әлемге келген пайғамбар, пайғамбарлардың ең соңы, Құран-ы Кәрім әлемге келген. Осы ақиқатты мойындамауға не себеп болады көптеріне? Ол не болып тұр? Оны араб деді, басқа дейді жаңағы. Адам ұлтжанды болу керек, бірақ ұлтшылдыққа не жол бермеу керек. Және де айтамын, ұлтшылдық деген не ол? Өзіңнің жаңағы ұлтыңа бір адам қателессе, соған сен жәрдем берсең, ол адамды адамгершіліктен де неғып қояды? Шығарып қояды. Сондықтан құрметті бауырларым, бәріміз ұлтжанды болайық. Бірақ ұлтшылдықтан Аллах субхану ва тағала асырасын мына. Мына пайғамбар Мұхаммед алейхиссаламмен бірге жәннатқа кіретін сахабалар көп. Мына пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам ол араб. Салман фарси, Білал хабаши, Сухайл уруми бұлардың бәрі бір. Исламның негізі де осы. Аллах субхану ва тағала Құран Кәрімде я айюхан нас инна халақнаху мин закари ва унса وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَوَائِلَ لِتَعْرَفُوا اِنَّ اَكْرَمَكُمْ اِنَّ اللّٰهَ اَتْقَاكُمْ Ey adamlar! O basta senlerde bir erkek bir ayelden, yani Adam Aleyhisselam'ın hava adamdan yarattık. Senlerde birbirlerinde tanu için, bilülerin için ұлттарға, ұлыстарға бөлдік. Сендердің іштеріңдегі Алланың алдында ең ардақтыларың не дейді? Құдайдан қорққандарың дейді. Біздің қазақ халқы дінді жақсы түсінген. Біздің халықтағы болған адамгершілік бұл көп халықта жоқ. Ұлтжанды болған, адамды жақсы көрген міне жаңағы. Мынау жаңағы қиын кезде міне өзінің жетімін жылатпай, жесірін сыртқа теппегендіктен көптердің жетімдері мен жесірлері неғылды өз жерге паналады. Мынау осы кем байтақ жерімізде, қасиетті топырағымызда мына туыстарымыз жаңағы, ол ұйғыр бола ма, өзбек бола ма, тілі, діні бір бауырларымыз бар. Діні бір, тілі бөліктері бар жаңағы. Ол жаңағы айтсақ жаңағы тәжік бауырларымыз, ингуш, шешен, міне мұсылман. Діні де, тілі де бөліктері бар жаңағы. Корис бар, жаңағы грек бар. Олардың барлығы сол жаңағы елдерінен, жерлерінен айырылып панасыз келгенде осы жерден не қылды? Паналады. Бұл бабаларымызды
dindi tüşüngendigin. Bizim babalarımız eşkaşan adamzatka ne kılmağan, kıyanat kılmağan. Osu nerseni biz yolumuz gerek, jalastırımız gerek. Mene akındarım öleni jağağı. Jarattı neşe jürtte bir kudayım, bärine birde yetti külmen ayın, kayısın bölük tuğdum dep ayır ayın, bärimiz bir adamla ne deydi? Balasımız deydi. Sonundan adam balası, adam bolu ışın, ol jağağı Allah'ını tanıgan ekeyin, onun özünün tene, jene amanat, ol özünün otbasın jaksı görgürük. Содан кейин өзүн ултун жакшы көрүп ултчан болуу керек. Содан кейин барып, акыйкатты жакшы көрүп, бүкүл адамдарды не керек? Жакшы көрүү керек. Эльмарва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.